Петропавл қаласында 39 мыңға жуық зейнеткер бар. Азаматтық қызметкерлер сияқты оларда 1 сәуірден бастап зейнетақы мен әлеуметтік төлемдердің өсуін асыға күтті. Григорий Кухарь қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы. Шаһардың жалпы облыстың тыныс-тіршілігімен етене таныс. Ардагерлермен күнбе-күн кездескендіктен қоғамдық өмірдің күре тамырын ұстап жүр деп те айтуға болады. Я считаю, что это... Менің ойымша, бұл біздің зейнеткерлер үшін әжептәуір көмек. Өйткені 1 сәуірден бастап 14%-ға зейнетақы көлемі өсті. Бүгіннен бастап ең төменгі зейнетақы 32.800 теңгеге жетті. Бұдан басқа мүгедектер мен тыл еңбеккерлеріне тиесілі әлеуметтік төлемдерді артып отыр. Бұл мемлекет тарапынан жасалып жатқан үлкен қолдау.